Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Әрине, дәл қазір сіз теледидарды бізді көз арқылы көріп отырсыз. Дәл осы біздің көзіміз бір секундтың ішінде 50 затты қатар көре алатын мүмкіндікке ие екен. Енді көзіміз заттарды нақты, ал түсін қанық көру үшін қандай күтім керек, бүгінгі бағдарламада айтатын боламыз. Алдымен аңдатпа. Жиі кездесетін көз аурулары қандай? Оның алғашқы белгілері туралы не білеміз? Қайсы тұқым қуалайды? Гаджеттердің көзге кері әсері бар ма? Линза тағудың ережелері мен көзге арналған жаттығуларды бүгін көрсетеміз. Осыдан 15-20 жыл бұрын көзәйнек тағатын тұрғындар саны бүгінгімен салыстырғанда едәуір төмен еді. Қазір бірінші сынып оқушыларының арасында, бірінші сынып оқитын балдардың арасында 20-30% бала көзілдірік тағады. Бұның себебі неде? Жалпы көздің көруі не себептен нашарлайды деген тақырыпта әңгіме қозғағымыз келіп тұр. Бүгін студияда офтальмолог дәрігер Қанат Әбдіғалиұлы, терапевт маман Шолпан Бауыржанқызы, қош келдіңіздер. Мен енді көзәйнегімді шешуге рұқсат шығар, иә? Әдетте тікелей эфирге шығатын теле жүргізушілердің көбісі көзәйнек киеді немесе линза тағады. Бұған мына студияда тұрған көп үлкен көлемдегі жарық әсер етеді ме? Көздің көру қабілетінің төмендеуіне. Әрине әсер етеді. Қазір бұл қатты жарықтардың ультрафиолет сәулелері бөлініп, ол көздің торлы қабатына әсер етеді. Соның әсерінен әртүрлі көз аурулары болуы мүмкін. Ал енді соңғы кезде тек ересектерде емес, балалардың арасында да көздің көру қабілеті нашарлап жатыр. Оған біздің күнделікті тұрмыста қолданып жүрген гаджеттеріміз, теледидарымыз, тіпті тамақтануымыз да әсер етуі мүмкін бе? Әрине, ол қазіргі таңда әне гаджетсіз, телефонсыз, смартфонсыз өмір сүру мүмкін емес. Сондықтан тікелей әсер етеді деп айта алмаймыз. Егер де оны самадан тыс көп қолданғанның әсерінен, соның әсерінен әртүрлі көздің ауруларын алып келуі мүмкін. Әсіресе айта кетейік, мынау балаларда өте көп кездесетін салаға туа пайда болған және жүре пайда болған аурулар бар. Туа пайда болған аурулар кезінде оны кішкентай бала дүниеге келісімен оны офтальмолог дәрігерлер ай сайын тексерулерін өткізіп отырады. Егер де осы тексеріс кезінде әртүрлі аурулар, патологиялар анықталатын болса, ол кісі ем шараларды береді, соның әсерінен бақылау жүргізіледі. Шолпан Бауыржанқызы, барлық аурулар ағзада бір-бірімен ағза мүшелері тікелей байланысты, иә? Көздің нашарлауына себеп болатын ауру түрлерін айтап өтесіз бе? Қандай ауру түрлері көздің көруіне септігін тигізеді, көрмеуіне? Біздің қазақ жақсы айтады ғой, көз ол жанның айнасы деп айтады. Бізге енді аймақтық дәрігер болғаннан кейін әрбір келген науқасты көз жанарына қарап, оның қаншалықты жағдайының ауырлығын немесе оны қандай ауру мазалап тұрғанын алдын ала біз білуімізге болады. Яғни айтатын болсақ, мысалға негізінен көздің әсер етуіне, көру жетілігінің төмендеуіне әсер ететін негізгі адамның өзінің әдеттері де болуы мүмкін. Қазіргі балалар арасында айтатын болсақ, ол жөнінде әрине балалардың аз қозғалуы болуы мүмкін, немесе ұзақ уақыт бойы жөнінде әріптесім айтқандай, телевизорды немесе смартфондарды қолдануының салдарынан, яғни ол біріншілікті фактор емес, екіншілікті, яғни теледидарды, телевизорды көп қолданған кезде, ол кезде мынау көздегі айтамыз жастың аз мөлшерде бөлінуі салдарынан құрғау пайда болады. Яғни ұзақ уақыт бойы осылай адам көзінде құрғау симптомы болған кезде ол көрудің төмендеуіне алып келуі мүмкін. Одан кейінгі кезеңде балалардың арасында әсіресе айтуға болады, немесе қазір үлкен ересектердің өзінде байқауымызға болады, қоғамдық көліктерге отырған кезде отырып смартфонды қолданса ол бір жағынан дұрысырақ, ал бірақ бізде кейде болады ғой, жолаушының өзі тұра смартфонды қолданып, яғни басты төмен ұстауының әсерінен ұзақ уақыт бойы қолдануының өзі ол мынау біріншіден көздің нашарлауы болса және жалпы қан айналымының төмендеуіне де алып келеді. Өзі тұрып тұр, оның үстіне көлік жүріп баратыр, бұның барлығы егер абайсызда, егер көлікте бір жағдай болып толқу болған кезде ол басқа да екіншілікті аурулар болуы мүмкін. Одан кейінгі кезеңде мысалға біз айтамыз, мектеп жасындағы балалардың сабақ оқу барысындағы түсетін жарықтың өзі дұрыс түспеген жағдайда ол да баланың көзінің өткірлігін нашарлауына алып келеді. Біз айтамыз, қалыпты да егер де сіз жұмыс жасайтын орныңыз немесе баланы оқитын мектебіндегі терезенің өзі стандартқа сай болу керек. Яғни сіз оң қолмен жарықтың түсуі, яғни сіз оң қолмен жазатын болсаңыз, міндетті түрде жарық немесе терезе сіздің
сол жақ бөліңізден түсу керек. Алдыдан немесе оң жақ бөліктен емес. Ал егер сіз сол қолды жазатын болсаңыз, онда мүмкіндігінше терезенің орналасу бағытын өзіңіздің жағдайыңызға қарай дұрыс таңдағаныңыз дұрыс болады. Одан кейінгі кезеңде, қазір барлығымызда да ол бар сияқты әдет, түнгі қараңғы уақытта смартфонды түнгі сағат 12-1-ге дейін ұстап жату, ол да көздің жетілігінің төмендеуіне және көздің өзінің жұмысын нашарлауына алып келеді. Түсінікті. Жалпы біздің көздің құрылысы қандай, оның қасиеттері қандай біз білмейтін, иә, ол неге құрғайды деген сұрақтарға қазір шағын ғана бейне материалдан жауап іздейік. Ал сіздер тікелей эфирге төменде көрсетілген номерлер бойынша хабарласып, сауалдарыңызды қоя аласыздар. Көз адамның бет жүзінің маңызды бөлігі. Кішкентай болса да ол өте күрделі мүше. 107 миллион жасушадан тұрады және олардың барлығы жарыққа сезімтал келеді. Көз ыстық пен суықты сезбейді, ешқашан тоңбайды, себебі оларда суық сезетін жүйке талшықтары жоқ. Егер екі көз бір уақытта белгілі бір затқа қараса, дәл бейне камерадағыдай фокус жасау мүмкіндігіне екенін білесіз бе? Ол миға 3D өлшемді бейне көрініс ретінде жіберіледі. Қазіргі қарапайым 3D фильмдері дәл адамның көзіндей қосарласқан камерамен түсіріледі. Саусақ таңбаларының ерекше 40 сипаты болса, көздің сыртқы мөлдір қабығы 256 сипаттамаға ие. Және онда 5 миллионға жуық түс ажыратқыш рецепторлар бар. Біздің көзіміздің бұлшық еті күніне 100 мың рет қозғалады. Бұл кезде жұмсалатын энергия 80 километрлік серуенге тең болады. Я дәл қазір мен көзден қорғайтын көзілдірік киіп тұрмын. Қанат Абдығали көзден деп, мынау күннен. Абдығалиұлы Қанат, мына көзәйнектерді біз тек қана жаз кезінде, күн ыстық кезде киеміз. Жалпы қыс кезінде көзәйнек тағуымыз керек деп жатады кейбір мамандар. Не үшін қажет? Ол өте дұрыс. Себебі қыс уақытында, қазір ақ қар кезде көбінесе ультрафиолет көзге қатты әсер етеді. Неге? Себебі жарық шектен тыс көп. Шектен тыс. Ол көбінесе жұмыс жасайтын шофер мамандықтарында болуы мүмкін. Күнделікті жүретін. Одан кейін мынау алыс басқа да мамандық иесінде көбінесе сыртта жүретін, далада жүретін адамдардың көздері осы ультрафиолет шағылысып, торлы қабықтың әртүрлі ауруларын туғызуы мүмкін. Сондықтан қысы жазы ультрафиолет осы әшкелерді, көзілдіріктерді қолданған дұрыс. Әрине, қазіргі таңда әртүрлі көзілдіріктердің түрлері бар. Көбінесе жан жақтан жарық түспеуі қажет. Және де егер де спортпен айналысатын жағдай кезде, ол басқа осы сияқты көзілдіріктерді киюге болады. Яғни шаңғы, конькимен сырғанаған кезде, иә, далада. Үнемі далада жұмыс жасайтындар емес, жалпы мысалы, қысқа ғана үйден дүкенге баратын кезде де бұндай көзәйнектерді киюіміз шарт па? Көбінесе қазір айтамыз, егер де әртүрлі көзге жасалған операциялардан кейін, немесе көзің лазерлік коррекциялардан кейін біз міндетті түрде 1-2 күн осындай әшкелерді киюге кеңес береміз. Қанат Абдығалиұлы, жаңа бейне материалда көз тоңбайды, терлемейді, яғни ыстықты да суықты да сезбейді дейді. Бірақ енді біз қыстың күні аязда далаға шықсақ, көзімізден жас ағатыны бар. Әрине, себебі қыста далаға шыққан кезде ол желдің әсерінен, күннің суықтығының әсерінен жас бездерінің жұмысы нашарлайды. Соның әсерінен көзде жас аз бөлінгеннен кейін көздің құрғау симптомы пайда болады. Көз құрғаған кезде ол көздің қасан қабақтың әртүрлі аурулары пайда болуы мүмкін. Ол мысалға әртүрлі конъюнктивиттер, аллергиялық конъюнктивиттер, оның ішінде кератиттер, қасан қабақтың аурулары пайда болуы мүмкін. Түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз сізді? Аты жөніңіз, қандай сауалыңыз бар, айта қойыңыз. Саламатсыз. Иә. Менің атым Жадырауат, Жаңаөзен қаласынан соғып тұр едім. Менің балам қазір 5 жаста, бірақ диагноз қойылған врожденная аномалия глаз колобами радужки деп. Колобами радужки. Иә. Көзінің ішіндегі қарашығы сопақша келген, да? Сол енді жалпы емі бар ма, соны білейін деген. Көруі жақсы, бірақ. Жадыра байланыста болыңыз. Бұл емделетін ауру тұр ма? Тек қана қазір колобами радужки ол туа пайда болған көбінесе. Сол туа пайда болған кейін оны негізі емі қазір тек қана бақылауда. Күтім, иә? Күтім ол көзге көп нагрузка бермей. Әртүрлі жаңа смартфондарды,
телевизорларда көп қолданысыға шектеп, одан кейінгі міндетті түрде офтальмолог дәрігердің кеңесіне барып қаралып тұру керек. Тек қана күтім наблюдение болды. Ал емі жоқ, нақты? Қазір жоқ, наблюдение болды. Жадыра, сіз енді дәрігерге барған шығарсыз, кеңестерін алған шығарсыз. Баласына телефон көрсетуге, теледидар көрсетуге, уақыт мөлшері қандай айтып бересіз? Шектен тыс көрсетуге болмайды әрине. Бұл мен көрсетіп келіп тұрмын алады, бірақ врачтар осындай диагноз қойды, бірақ айтпайды, очки таға ма десе, оны айтпайды да, соған сұрағына тұрамын осы деп. Жоқ, қазіргі таңда тек қана жоспарлы түрде наблюдение жасау керек. Көзіне пайдалы дәрумендер, әлде бір тамшы түрлер, еш нәрсе жоқ па? Ол көзге ол витаминдер, олар беріледі. Оларды өзбей жаңағыдай ішіп тұру керек. И және наблюдение. Басқа емі қазір. Шолпан Бауыржанқызы, қанша уақыт теледидар, смартфон көруге болады? Осындай диагноз бар балаларға. Енді қарасаңыз, бұл енді туа пайда болған екен, оның жөнде әріптесіміз айтқандай, маман оның емі жоқ деді. Енді қарай байқайтын болсақ, біз дені сау баланың өзіне әрбір смартфонды көрген кезде 20 минут сайын арасында үзіліс жасап тұру керек деп айтамыз. Дені сау бала. Ал бұл балаға енді мүмкіндігінше көзге көп жүктеме салмау керек болып тұр ғой. Сол үшін баланы көбінесе сыртқа шығарып, серуендетуге, тау аралауға болмаса тағы да. Және айтамыз ғой, бала мүмкіндігінше бұндай нелерден алысырақ болғаны да дұрыс сияқты. Көретін болғанның өзінде де телефонды байқайтын болсаңыздар, біз айтамыз, егер теледидардың өзінің экраны мөлшері үлкен болса, оның біз зияндылығы азырақ болады. Ал егер де сіздің балаңыз кішкене ғана мынандай смартфонды көретін болса, оның өзі балаға көзіне жүктемені жоғарлатқан сайын көз ішілік қан тамырлардың қысымының жоғарылауы пайда болады. Одан кейін балада және көз ауырады ғой, көзі қышуынуы мүмкін. Соның саладан балада мінез құлқының да өзгеруі болуы мүмкін. Сіз туа пайда болған ауруға жүре пайда болған екіншілікті ауру қосып алуыңыз мүмкін. Сол үшін айтатын болсақ, Жадыра, баланыға бергеннің өзінде де біз айтамыз, телефонның көлемі бізге кішкентай мүмкіндігі болса, ноутбуктағыдай экранды болу керек. Байқап тұрсаңыз, планшеттің өзі ол кезде, телефоннан қарамаған. Ал егер бала телевизор арқылы экранды көлемі диагонал айтамыз ғой, үлкенірек болса, ол әрине балаға, енді бала қоғамнан тыс қалмау керек қой, сол үшін болады. Ал ұялы телефондарды планшеттер сай келмейді, оны қолданатын болсаңыз, балаңызды ойласаңыз, мүмкіндігінше экранын жоғарырақ, үлкенірек диагоналда берілгені дұрыс. Жадыраның баласына дәл осындай көзде күннен қорғантын көзілдіріктер тағу керек пе далаға шыққан кезде? Әрине тағу керек, иә. Жадыра, көзәйнек аласыз, күннен қорғайтын міндетті түрде балаңызға далаға шыққанда жыл 12 ай таққызасыз. Жақсы? Сұрағым? Сау болыңыз. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Қанат Абдығалиұлы, қазір енді мынандай көзәйнектерді тағып жүруге кейде ыңғайсыз санайтын тұрғындар линзаға көшті. Линза туралы ақпарат бере кетсеңіз, пайдасы, зияны, күтімі туралы? Әрине, қазіргі таңда линзаны пайдалану өте адамдарға ыңғайлы. Себебі ол әшке тағып жүруге көбісінің жұмысында ыңғайсыз тудыруы мүмкін. Сондықтан қазір линзалар өте дұрыс, егер қолдана білетін болса, ұзақ уақыт тағатын болса, ол әрине линзалар көзге ыңғайлы болып келеді. Бірақ бір айта кететін жағдай, қазір бірақ линзалардың күтім керек. Себебі оны күтпесе, оған көзің әртүрлі аурулар болуы мүмкін, инфекциялар түсуі мүмкін. Әрине, қазіргі таңда көбінесе линзалар бір күндік, бір апталық және бір айлық бар. Бірақ негізі линзаларды киген кезде оны міндетті түрде 24 сағат тағуға өте болмайды. Күні бойы. Себебі ол 24 сағатқа арналған дегенмен, оған әр түрлі бактериялар көзге түсіп, олардың екіншілік аурулары пайда болуы мүмкін. Көрермендерді түсіндіре кетейік, мынау линза, көзге тағатын. Мынау линза. Оған егерде осы линзамен суға түсетін болған жағдайда, осы көздің ішіне линзаларға әр түрлі бактериялар кіріп кетуі мүмкін. Демек, линзамен душқа, ванны қабылдауға, моншаға түсуге болмайды, иә? Линза дейік, бұлай линзаны киген кезде, ол бактериялар көзбен қасан қабықпен линзаның артқы жағында қалып қояды. Сөйтіп, олар осы жерде әр түрлі бактериялық аурулар тұрғызады. Ал егерде оны көз тамшылар бар кірпік,
тамызлады, тамызған кезде олар тек қана линзаның жоғарғы бетін жуады, сыртқы қабатын, ал ішкі қабаттарын жуа алмайды. Сондықтан ол бактерияларға қолайлы орта болып табылады. Ал енді осы бактериялардың, вирустардың линза таққан кезде кіруінің арқасында қандай аурулар туындауы мүмкін? Ең бірінші ауру бұл кератит деген ауру. Кератит. Кератит. Одан кейінгі конъюнктивит аурулар пайда болуы мүмкін. Конъюнктивитті біз білеміз, енді жаңа көздің бұлшықтанып іріңдеуі. Да, иә. Көздің шырышты қабатының, қасан қабақтың қабынуы, былайша айтқанда. Ал кератит деген ол көздің тек қана қасан қабағының өзінің жаңа қабынуы. Ең бірінші эпителиальный слой болады. Сол эпителиальный слойда әртүрлі повреждениелер пайда болады. Қанат Абдығалиұлы, мен мысалы білем, дәл осы көздің көруі нашарласа, оны түнде тағатын емдік линзалар бар дейді. Олар расымен көмектесен ме? Әрине, иә, егерде түнде тағатын линзалар, ол тек қана офтальмолог дәрігердің кеңесінен кейін пайдаланған дұрыс. Кез келген адам барып ала алмайды. Әрине, иә. Қазір оны өзінің жаңа диагнозын, науқасын білмей жатып, оны қолданған ол зиян әсері болуы мүмкін. Сондықтан бірінші офтальмологтың кеңесіне келіп, одан кейін барып, егер де кеңес беретін болса, түнде тағатын линзалар табу, онда табуға әрине болады. Қандай жағдайда болады мысалы линза табуға түнде? Емдейтін линза, оның өзінің көрсеткіші бар ма? Ең бірінші жұмыс уақытында күніге көзге нагрузка беретін, мысалы көп оқитын, көп компьютерде жазатын, немесе компьютердің алдында барлық отыратын адамдар әрине көзді кешке жақын демалдыру үшін оны мезгіл-мезгілмен тақса болады. Ал енді көздің көру қабілетін нашарлататын, біздің күнделікті өмірде пайдаланатын заттарымыздан басқа арнайы мамандық иелері де бар. Оның қандай мамандық иелері, олардың жұмысы расымен де көздеріне үлкен салмақ түсіреді ме деген сұраққа бейне материалдан жауап іздеп көрейік. Техниканың дамыған заманында көзіміздің баламасы ол объектив. Бір видео түсіру үшін осы объектив арқылы жарық қою, баланс реттеу, ракурс алу керек болса, көзіміз бізге қоршаған әлемді көрсету үшін осының бәрін автоматты түрде өзі жасайды. Ал жанарымыз өмір бойына 24 миллионнан аса сурет көруге қабілетті. Көздің әлі зерттелмеген қанша қыры бар. Ал мына камерамен жұмыс секілді көздің көру қабілетінің нашарлауына әсер ететін мамандық иелерінің өміріне үңіліп көрейік. Бұл Талап Жакупов, мамандығы оператор. 2007-ден 14 жыл болды оператор болып жұмыс істеп жүргеніме. Ұзақ съемкаларда, концерттерде, анау көп қимылсыз болған кезде біз кадрға қарап, фокусқа қарағандықтан көп көзбен көп жабылмайды да көз. Операторлар екі түрлі болады. Студиядағы болатындар ол екі көзбен қараймыз. Сыртқа шығып, новостиға, программаларға шығатындар, олардың видеоискателі болады. Бір көзіңді жұмып қарайсың. Кешке жақын келсең, бір көзің жақсы көреді, анық бір көзің қып-қызыл болып ашытып тұрады. Ал Қадыр Милат сан түрлі ұсақ ойыспен әшекей жасайтын зергер. Бұл жұмыс басталды, 7 жыл болды. Кешкеден осындай жұмыс ортада отырған соң, жаңатта менші жұмыстар сыртқа шыққанда алыс аралықтарды көре алмай қаламыз. Зәуреш Ермекова болса, өз мамандығына адал кеңсе қызметкері. Кеңседе қызмет жасап жатқаныма 12 жылдан асты. Осы жылдар аралығында көзімнің нашарлай бастағанын сезіндім. 7 жыл көзілдір киіп жүрдім. Кейіннен кимей жүру мүмкін емес болғандықтан осы 2021 жылы ота жасаттым көзіме. Адам қоршаған ортадағы 90% ақпаратты көз арқылы қабылдайды. Сондықтан қай салада жұмыс істеп, қандай маман болсақ та көзімізге күтіммен қарау маңызды. Я қымбатты көрермендер, дәл қазір осы теледәрігердің эфирінге шығуына септігін тигізіп тұрған біздің студияда 7 оператор жұмыс істеп тұр. Осы біздің жігіттерге, телеоператорларға күнделікті 12 сағат бойы жұмыста жүреді, қараңғы студияда жарықтың көлемі үлкен, қандай кеңес айтар едіңіз? Көздің жақсы көру үшін, күтуім үшін. Кеңес көзді күту үшін ең бірінші дәрумендер қабылдау керек. Одан кейін жанды көзді ультрафиолет сәулелерден қорғау керек. Одан кейін көзге арналған арнайы жаттығулар бар. Сол жаттығуларды жасап жүру қажет сіздерге. Ол жаттығуларды қазір сәлден кейін студияда көрсетеміз. Арнайы маман көрсеткен кеңестер де бар. Ал дәл қазір бізге хабарласқан көрерменді қабылдайық. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз? Сәлеметсіз? Иә? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Аты жөніңіз, қандай сауалыңыз бар?
менің атым Айтолып, мен ана Теміртаудан ұзандап тұрмын. Yeah. Менің көзімді нетіп қарап, тексеріп болды Қарағандыда да, микрохирургия глазада, осы Теміртауда да барлық жерде лечение барлығын жазып берді. Менің диагнозым возрастная макула дистрофия деп айтты. Mm-hmm. Вот, осы ауру туралы толық енді ақпарат алғымыз келді. Я, емделу жағын айтты маған. Осы көздің қарашығына, көздің ішінде, глазной яблоко дейді ғой, осы айтқанда. Соған укол салу керек. Сол ол укол 130 мың теңге тұрады. Вот. Енді және де витамин дәрумендерді айтты. Қандай дәрумендер ішу керек, барлығын айтты. Енді Айтолға апа, енді сұрағыңыз. Мен жағынан бәрін айтты. Енді маған анау дәрігерден, көз дәрігерінен сұрайын деп едім. Осы возрастная макула дистрофияны тағы қандай емі бар екенін? Жаңа емі. Әді жаңағы екпеден басқа, әдістен басқа қандай емі бар? Сізде қосалқы ауруларыңыз бар ма? Сахарный диабет? Жоқ. Сахарный диабет жоқ. Бұл маған енді врачтың айтуы бойынша не деп шыдағы денный тұқымды алаушылы, иә? Иә, тұқымдарыңыздан сонда енді как-то недоразвитый деді ма, сонда ешім. Енді үлкі кішкентай кезімде менің 100% көзім көретін, а қазір өтіп көрмейді. Жақсы айтуға бай. Тыңдаңыз енді дәрігердің кеңесін, иә? Аха. Та, возрастная макула дистрофия ол көбінесе 50-ден асқаннан кейін көбінесе адамдардың торлы қабаттың қан тамырларының ауруы болып табылады. Ол аурулар болып табылады. Оның негізінде макула дистрофияның екі түрі болады. Құрғақ түрі және влажный түрі. Сондықтан негізі осы тексерістен кейін егер де острый жедел процесі влажный түрі болатын болса, оған дереу түрде үш курс лечение укол салу керек. Ол интравитриальный, яғни көз алмасының ішіне. Бір ай, екінші айдан кейін тағы үш ай соны қайталап салу керек. Ал егер де макула дистрофия сухая форма болатын болса, ол кезде жылына екі рет оны тіркелген емханаңыздан күндізгі стационарда лечение алып тұруға болады. Оның емі витаминотерапия, вена ішіне екпелерді салу, жан басқа әртүрлі витаминдерді қабылдау арқылы жылына екі рет ем алып тұру керек. Айтолға апа, енді маған дәрігердің айтуы бойынша жаңағы укол егу арқылы емдеу керек деді. Демек, ол кісінің диагнозы сізге түсінікті, иә, Қанат Әбдіғалиұлы? Басқа түрі жоқ қой енді емнің, иә, бүгінгі таңда? Бүгінгі таңда жоқ, емі тек қана укол. Апа, сізге түсінікті ғой. Дәрігеріңіз айтқан емнен басқа әдіс жоқ екен, сондықтан сол уколды, яғни екпені алуға тура келіп тұр. Жақсы, қымбатты көрермендер, көздің көру қабілеті неге нашарлайды? Біз коронавирус пандемия кезінде дәл осы вирус көздің көруіне қаншалықты әсер етіп жатыр деген сұрақтарға келесі бөлімде толығырақ тоқтайтын боламыз. Қазір бізде шағын ғана үзіліс. Ұлттық арнада саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Бүгін біз көз тақырыбын талқыладамыз. Жалпы адам минутына 17 рет, ал енді жылына 5 миллионнан артық көзін ашып жұмады екен. Көзді ашып жұму арқылы да біз көзімізді вирустардан, микробтардан қорғаймыз ба? Әрине қорғаймыз. Түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді. Алло? Аты жөніңіз, қайдан хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіз бе, мен аты жөнім Ақтолқын. Мен бірінші сынып оқитын балам бар еді. Сол мына сабаққа азанда кетеді ғой, осы күн суығалы, қыз болғалы ше. Мектепке кіргеннен кейін, жылыға отырғаннан кейін 10-15 минуттан кейін уже көзі қышынып ауыра бастайды екен. Мұғалімдер сондай жауап жасайды да. Уже басым ауырды деп айтады екен. Кішкентай кезінде де болған, бір айлық кезінде көзі ауырып, сол кезде туылғанда инфекция түскен деп айтқан, бірақ тамшылар берді, бірақ көмектеспей жатыр да. Уже сабақ оқыса да көздері қышынып, уже қаси береді көзін, ұқалай береді. Соған не істесем болады? Жақсы, байланыста болыңыз.
Себебі неде? Даладан келгеннен кейін, біраздан кейін көздің қышуы. Аллергиялық реакция ма бұл не? Бұл бірінші деңгейде енді биомикроскопиялық осмотр жасау керек. Ал сіздің айтуыңыз бойынша шағымдарына байланысты аллергический конъюнктивитке ұқсалып тұр. Яғни көзінің қызаруы, көзінің ұстағысы келе беретіні, дискомфорт болады, оның әсерінен жәндегі слеза течение болады, жастардың ағуы. Соның негізі аллергический конъюнктивит кезінде бірінші фактор ол аллергический фактор да. Яғни оған не әсер етіп жатыр ең бірінші. Яғни мектептегі комнатаның температурасының өзі әсер етуі мүмкін. Яғни оған қатты құрғақ болып, соның әсерінен көз құрғап, аллергический конъюнктивиттің әсері болуы мүмкін. Ақтолқын енді не істеу керек? Оны қандай тексерістерден өткізу керек? Ең бірінші ақтолқынға биомикроскопиялық осмотрдан өту керек. Одан кейін егерде емі берді деді ғой, енді емнен кейін, яғни ол дәрілер көмектеспесе, яғни басқа противоаллергический дәрілерді беріп, коррекция жасау керек. Неден аллергия болып тұрған анықтау керек, алдымен? Бірінші сол фактор. Иә, Шолпан бауыржанғыз. Негізі әріптесіме қоса кететін болсам, өзіңіз білетіндей, бірінші әрбір атана ол аймақтық дәрігерге келеді. Аймақтық дәрігерге келгеніңіз, және аллергический конъюнктивитке қарағанға дейін, бізде білесіз, салқындық аллергия деген бар. Ол көбінесе қазіргі уақытта, осы қыс уақытындағы көп адамдарда ол салқынның түсіне қарай, балада, бала болсын, ересек кісілерде болсын, ағзаның кері жауабы. Яғни сіз аймақтық дәрігерге келген кезде міндетті түрде сізді ең бірінші не істеді? Анализдерге тапсырады, яғни жалпы қан анализіне, немесе егер баланың өзі аллергияға бейім бала болатын болса, міндетті түрде иммуноглобулин Е-ге тапсыру керек. Егер олар жоғарғы болатын болса, онда біз басқа окулистке емес, онда не учаскелік дәрігеріңіз емдейді сізді, немесе онда аллергологқа жіберу керек болады. Сол үшін бірінші жеңілдегі айтқандай, баладағы аллергический несі қандай, анамнезі қалай, балаңызда сондай аллергияға бейім бала ма? Тамақтан аллергиясы бар ма? Жоқ, онда аллергия істеген жоқ. Только сол болғанда көп даладан сыртынан ішке келсе ғана көзі қышы ет жыпылықтата береді. Сондай әдет па білмеймін. Көзін жыпылық-жыпылық етіп жүреді дейді. Сіздің балаңыз бірінші сыныпта оқитын болса, сіз 6 жастағы скринингті өткен болатынсыз, иә? Қателеспесем. Сол кезде қалай деп айтты? Баланың көзінің көру өткірлігі қалай болды? Ол кезде ешқандай жалып ештеңе болған жоқ. Ешқандай жеңгей айтқан қарап. Күн салынғанда басталды. Жыл сайын сіз өзіңіз байқап тұрасыз ғой, да? Алдыңғы өткен жылы қандай болды осы қыса уақытында, биылғы жылғымен салыстырғанда қандай өзгерістер бар деген сияқты? Алдыңғы жылдарда ондай өзгерістер бөлінген жоқ еді. Осы биыл ғана ғой, бір айдың ішінде мұғалімі жауап жасап жүр ғой. Баланың өзі басы ауыра бастайды сыныпқа кіргенде деп. Емес, Қанат Абдығалиұлы айтқан, тағы да бір қайталайық, қандай анализ? Иммуноглобулиндерге тапсыру керек. Иммуноглобулин және бір тексерісті айттыңыз ғой. Биомикроскопиялық тексерістен өту керек. Биомикроскопиялық тексерістен өтесіз. Ақтолқын, естідіңіз ғой? Аха, рахмет. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Енді пандемия басталғалы, біз COVID, коронавирус, біздің ағзамыздың барлық мүшелеріне кесірін тигізіп жатыр дейміз. Бүгінгі тақырыпқа сай, COVID көзімізге қалай әсер етеді? Егер ауырып, үлкен ауыр жағдайда ауырып шыққан науқастарда өзгерістер байқалан ма? Әрине, бұл коронавирустың бүкіл ағзаға әсері өте зиян. Одан кейін қазіргі коронавирустан стационарлық ем алып болғаннан кейін міндетті түрде ауыр түрмен ауырғанда міндетті түрде офтальмологтың тексерісіне келу керек. Ол жерде көру жетілігін, көздің қысымын, яғни биомикроскоп осмотрдан одан кейін циклоскопия, яғни көз түбін торлық қабықтың жағдайын тексеріміз керек. Себебі қазіргі таңда көбінесе осы коронавирустан кейін науқастардың шағымдарының бірі ол көру жетілігінің нашарлауына, оған қоса басының ауыруына алып келеді. Сондықтан өте қазіргі таңда қабылдауға көп келеді. Яғни сол жаңа ауыр түрі мен коронавирустың ауырған бір түрі бізде ол қанның сұйықтығының нашарлауының соның әсерінен тромбтар пайда болады. Қан тамырда тромб. Сол мида инсульт болуы мүмкін, жүректе әсер етуі мүмкін. Соның бірі осы тромб пайда болған кезде көздің майда тамырларында тромб пайда болып, ол да көздің көру қабілетін нашарлатады, иә? Нашарлатады, да. Бұл көздің орталық венасына тромб тұрып қалған жағдайда
осылай үлкен болып ісіп кетеді де, соның әсерінен веналарда некрозға ұшырайды. Яғни торлы қабықтың нерв жүйесі зақымданады. Соның әсерінен бұл айта кететін жағдай көздің қайтымсыз процесіне алып келуі мүмкін. Мына сіздің айтып тұрған жаңағы ісігіңіз бұл кетеді ме кейіннен? Ол егер де кетеді, егер де жылдам. Дер кезінде. Тәулік, иә, дер кезінде анықтаса, оны ем жасауға болады. Ал егер де дер кезінде анықтамай, ұзақ уақыт жүріп алатын болса, ол қайтымсыз көзінің нашарлауына алып келеді. Демек, ковидтің орташа және ауыр дәрежесімен ауырып шыққан науқастардың барлығына офтальмолог маманға тексерілу. Кеңесі қажет, әрине. Міндетті түрде. Шолпан Бауыржанқызы, сіздің әріптестеріңіз ковид орталықтарында жұмыс жасайтын барлығы ақ костюммен көздерінің барлығын жауып, денесін түгел жауып жүреді. Демек, вирус көз арқылы да жұғуы мүмкін бе? Әрине, біз кез келген вирус өзі қан тамырларда қоректенгенді жақсы көреді. Қан тамырлардың қабырғасындағы пайдалы заттарды жеу арқылы олар өздерінің өмір сүру тіршілігін ұзартады. Сол сияқты бұл коронавируста ол да барлық қан тамырларды зақымдағанды жақсы көреді. Соның ішінде білесіздер, ол біздегі өкпе қан тамырларын зақымдану. Соның салдарынан жаңа әріптесім айтқан, әрине ол көзде қан тамырларды зақымдайды. Одан кейін жаңа айтқандай, қазір байқайтын болсаңыз, емханаларда болсын, жергілікті немесе жеңілдегі стационарлардағы әрбір дәрігер көзінде тұмшалап алған, яғни ол қорғану мақсатында. Егер қараңыз, сіз науқасты қарау басында, барысында дәрігер ол науқастың арнайы көзілдіріксіз тұрған кезде науқас жөтелуі мүмкін, немесе түшкіруі мүмкін, сол сияқты биологиялық сұйықтық дәрігердің көзіне, яғни қандай да бір кішкентай тамшының өзі дәрігердің көзіне тиетін болса, немесе ашық жеріне, ол міндетті түрде ол вирусты жұқтырып алу қауіптілігі өте жоғары. Ал енді біз қарапайым өмірде көзіміз ашық жүр, бетперден таққанымызбен қалай қорғансақ болады? Әрине, егер қараңыз, біз ол кезде ең бірінші айтамыз, ара қашықтықты сақтау керек. Екі адам бірге сөйлесіп тұрғанда, ара қашықтық кемінде 1-1,5 метр ара қашықтықта болғаны дұрыс. Сол кезде кез келген сұйықтық болсын, басқа да заттың түсу қаупі төмендейді. Түсінікті. Ал енді дәл қазір біздің көрермендердің арасында жүкті әйелдер, болашақ аналар бар шығар. Жалпы көзі нашар көретін, көзінің көру қабілеті нашарлауған кезде жүкті әйелдерге гинеколог мамандар кейде босанудың кесір тілігі әдісін ұсынады. Не үшін қазір гинеколог маманнан біз кеңес алған едік, бірге көрейік. Жүкті әйелдердің 50% миопия жоғары дәрежесі деген диагнозбен алдымызға келеді. 24 аптасында жүктіліктің циклоскопия деген қосымша тексеру әдісі болады. Сол тексеру әдісінің нәтижесінде окулист бізге жаңағы заключение жазып береді. Бұл әйел кісіге өзіндік босануға тыйым салынады. Сондықтан оперативті жолмен баланы алу қажет деген ұсынысы бойынша біз әйелге 37-ші жүктіліктің аптасында босану әдісін таңдаймыз. Неге десеңіздер, егер де әйелде көзіндегі асқынған миопияның түрі болса, егер күшену барысында торлы қабаты жыртылып, әйелдің біз көзінің көруін өте төмендетіп алуымыз мүмкін, қауіп туады. Сондықтан осындай әдістерді жүктілік кезінде біз қолданамыз. Жалпы кез келген әйел жүктілікке дайындалған кезде, жарты жыл бұрын көзін толық тексеріп, егер проблемасы осыған дейін болған болса, окулист маманмен егер коррекция қажет болса лазерлі, соның барлығын жасап барып жүктілікті пландаған, бұл өте тиімді әдіс. Жүктілікті жоспарлап барып, лазерлік операция жасауға кеңес беріп жатыр гинеколог. Ал енді жоспарлаған жоқ, жүктілік болып жатыр, бірақ көздің көру қабілеті -9 дейік, немесе -12 дейік, ондай жағдайлар болады. Кесір тілігін жасағысы келмейді. Көзіне лазермен жүкті кезінде әйелдерге ота жасауға болады ма? Әрине, бірінші бұл миопия, яғни жақыннан көргіштік. Ол жақыннан көргіштіктің негізінде 3 дәрежесі болады. Егер де -9, яғни жоғарғы дәрежесі деген сөз. Қазіргі таңда ол жүкті әйелдердің босануына миопия ол қарсы көрсеткіш емес. Ол әрқашанда ол өз еркінен өз босануға болады. Табиғи жолмен. Бірақ табиғи жолмен босану үшін негізі егер де жүкті әйелде, яғни миопия диагнозы қойылса, ол кісі міндетті түрде аптаның 10-14 апталық жүкті кезінде офтальмолог дәрігеріне келіп көріну керек. Ол кезде бірнеше аппараттардан тексерілу жүргіземіз. Яғни көздің торлы қабықтарын циклоскопиялық аппаратпен түсіру арқылы, егер де торлы қабатында дистрофиялық
басқа да өзгерістер болмаса, яғни ол кісіге өз еркімен босануға болады. Ал егер де осы тексеріс кезінде дистрофиялық өзгерістер, торлықабықтың жарылуы, және де асынулардың бірі отслойка сетчатки аурулары кездесетін болса, яғни ол кісілерде бірінші лазерный ем жасап, одан кейін барып босануға әрине өз еркімен болады. Қазір енді лазерлік отаның қандай түрлері бар, қайсын жасауға болады? Жалпы бізде ең қазір болатыны бұл жүкті әйелдерге жасалатыны, яғни лазерный коагуляция сетчатка. Торлы қабықты лазер емдеу. Яғни оны қазіргі кезде 33 апталық жүктілікке дейін жасауға болады. Мінекей операция осындай. Бұл басқа операция. Бұл қандай операция? Бұл операция жасалатын, бұл гиперметропия, миопия, немесе астигматизм ауру кезінде фемтоластик деп жасалатын түрі. Бұл ота жасалады жылдам уақытта. Және де ешқандай ауырсынусыз, тек қана аппараттың көмегімен жасалатын операция. Неше минутта жасалады бұндай оталар? Бұл операцияның өзі 5-10 минут уақытта алады. Тек қана ол дайындалуына. Ал науқасты больницаға ешқандай жатпайды, қазір ауруханаға үйіне жіберуге болады. Операция сайт, бір сағаттан кейін үйіне қайта беруге болады. Өте тиімді әдісі. Мінекей медицина дамып жатыр, бұрынғыдай пышақ пен көзге операция жасау қалды, е? Солай ба? Әрине, қазір заманауи дамыған заман барлығы лазермен жасалды. Бізде қазір шағын ғана үзіліс, көрермендер одан кейін осы студияда бағанадан бері айтып жатқан көзге арналған пайдалы жаттығулар түрін көрсетеміз. Және қызықты тесттер болады, сіздің көру қабілетіңіз қандай екенін анықтаймыз бірге. Сондықтан ұлттық арнадан алыстамаңыз. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирдеміз. Көзге байланысты сұрақтар өте көп келіп жатыр. Соның ішінде кішкентай 2 айлық бала бір айдан бері сол көзі суланып, іріңдеп жатыр. Фурацилинмен сүртіп, тетрациклин жақпа майын жақтым, бірақ көмегі болмай тұр. Қандай кеңес бересіз, дейді Қанат Әбдіғалиұлы? Әрине, бұл 2 айлық балада көбінесе кішкентай балаларда бұл конъюнктивит, хронический созылмалы болуы мүмкін. Одан кейінгі мынау слезный точкалар туа бітіп қалуы мүмкін. Сол үшін ең бірінші ондай ем емес офтальмолог дәрігердің кеңесіне барған дұрыс. Себебі биомикроскопический офтальмотор жасап, одан кейін барып лечение берілген дұрыс. Енді әдетте аналар үйде баламыздың көздерінде бұлшықтанса, сол білетімізді жағып тамызамыз, бұл дұрыс емес, иә? Әрине. Негізі былай салыстырмалы қарағанда, конъюнктивиттің көбісі 2 көзде де болып келді. Ал бұл кісіде 1 көз. Яғни жас біздерінің точкаларының әртүрлі аурулар болуы мүмкін. Шолпан Бауыржанқызы, жалпы көзге арналған жақпамайларды жағу ережесі қалай? Біз сыртынан жағамыз көп жағдайда. Әрине, біз балалармен жұмыс жасаған екен, көп ата-аналардан сұрастырамыз ғой, сіз оны қалай қолдандыңыз, үйде қалай жасап жатырсыз деп. Көп ата-аналар дұрыс фурацилинмен сүртіп жатыр. Енді тетрациклинді жаққан кезде міндетті түрде төменгі қабағымызды ашып, тетрациклин мазы ішіне, баланың көзінің ішіне салып, массажын айтамыз, қозғалыс жасау арқылы баланың сауатқа жағып барып жағуға болмайды. Ондай болмайды. Міндетті түрде ішіне салу керек. Одан кейін барып массажын қозғалыстармен тарату керек. Түсінікті. Қызымның жасы 2-де, дейді, келесі сұрақ. Туылған кезде көзі, яғни қыли косоглазиясы жоқ еді. Көзі ішке қарайды қазір. Енді дәрігерге апарсам, 3 жасында келіңіз деп қайтарып жіберді. Бұл қаншалықты дұрыс? Себебі анық көрінеді қисайғаны, дейді, көздің. Яғни бұл көздің бір көзінде минус жоғары болуы мүмкін, бір көзінде төмен болуы мүмкін. Соның әсерінен нашар көретін көз қисайып кетеді. Оның негізі бақылау. Бақылауға егерде очковой коррекция. Егерде оған көмектеспесе, ол кейін 18-ге келген кезде ота жасау арқылы турлауға болады. Тек 18 жасқа дейін күту керек. Иә, 18-ге дейін. Себебі оған дейін көз толық дамып жетілу керек. Түсінікті. Енді біз көрермендерге айттық қой, қызықты тест арқылы сіздің көру қабілетіңізді дәл қазір тексеретін боламыз деп. Ендеше экранға жақын отырыңыздар. Қазір санаулы секундтардың ішінде тапсырмалар беріледі. Соның барлығын мұқият анықтап қараңыз. Көзіңіз қалай көреді екен, бірге көрейік. Мына әріптердің арасынан К әрпін көріп тұрсыз ба? Уақыт кетті. 1, 2, 3, 4, 5. Дұрыс таптыңыз, өйткені бұл ең оңай сұрақ болатын. Ал енді көзіңіздің көру қабілеті қай деңгейде екенін, қалған сұрақтарға қалай жауап беретініңізге қарай бірге анықтайық. Кеттік. Мына жерден 5 санын көріп тұрсыз ба?
тамаша, ал мына жерден тарпынше жақсылап қараңыз. Міне тарпы табалдыңыз ба? Келесі деңгейді көрейік. Ағаштардың арасынан суретшіге өте қажет құралды тауып көріңізші. Ол әрине акварельді бояу болатын. Жауабын дәл табалдыңыз ба? Алдымызда жаңа жыл келе жатыр. Маған сыйлықтарды орау үшін гүлденген бантик керек. Жақсылап қарап көріңізші. Рахмет, дұрыс таптыңыз. Ал енді қысқы көрініс бейнеленген мына пейзаждан қоянды бәріміз бір кездейік. Міне қоян, сізден қырағы ізгесуші шығатын секілді. Соңғы тестті өтіп көріңіз, бұғылардың арасында бір қасқыр бар. Ол қай жерде тұр екен? Сынақ аяқталды. Қанша сұраққа дұрыс жауап бердіңіз? Егер сіз мұның бәрін тапсаңыз, құттықтайым. Көзіңіздің көру қабілеті жоғары деңгейде. Өйткені бұл деңгейде адамдардың тек 6% ғана өте алады. Өкінішке қарай 6%-ға кірмей қалдық. Үш суретті таппадым. Енді бұл берілген тесттен. Жалпы осындай тесттерді жиі жасап тұруға болады ма? Бұл көзге бір пайдасы бар ма? Жоқ, тек көздің көруін анықтайтын тесттер ғана ма? Жоқ, бұл яғни әртүрлі осындай тапсырмаларды орында ол көз бұлшықеттерінің жұмысын жақсартады. Көздің бұлшықеттері жақсарғаннан кейін қан айналымы жақсарады. Ол әрине көздің жалпы қалыптасуына және де көздің көру жүйесінің қалыпты жағдайда болуына әсер етеді, жақсы әсер етеді. Түсінікті. Сәлеметсіздер ме, халезион операция жасатқан біз 2 жыл бұрын тыртық қалып қойды көзінде дейді, баласының көзінде. Кейін кетеді ме, көктемде, күзде қайталап шығып тұрады. Бұның шығу себебі неде? Халезион негізінде, халезион көбінесе кездеседі, бұл ішек, яғни асқазан ішек жолдарының аурулары кезінде, хронический гастрит, әртүрлі язва болса, яғни дәрумендер ағзаға толық қалыптасы тарамағандықтан көбінесе көздің айналасындағы бездер жосынып содан шығады. Кішкентай балаларда да, демек оны асқазан тексерту керек па, жиі шығатын болса? Әрине тексерту. Ал одан кейін операция, ол операция негізінде тыртық, ол халезионға операция көздің ішінен жасалады. Ол тыртық ешқандай көрінбейді. Ал тыртық қалып қойды дейді, кейін кетеді ме дейді? Мүмкін әлі жазыла қоймаған шығар, иә? Мозия, операцияның орнын жазылмаған шығар. Адам тыртық ол көзге көрінбейді, ол көздің ішінде болады. Физически жұмыс істеген кезде сол жақ көзім өте қатты қызарып кетеді. Окулистке барғанда глаукома деген диагноз қойды. Нормотинді жазып берген, көмектеспеді, қалай емдеуге болады дейді. Яғни егер де норматин ол көздің давлениесін түсіруге көмектеспесе, яғни одан күштілеу дәрілерді қабылдау керек. Яғни ол күші жетпей жатыр деген сөз. Яғни қайтадан окулистке барып, көздің давлениесін өлшеп, неше екенін соған байланысты дәріні ауыстыру қажет. Түсінікті. Енді осы жаңа ғана көзіміздің көруін анықтайтын тест жасадық. Ал енді үй жағдайында балаларымызға көзге арналған жаттығуды қалай қызықтырып жасауға болатынын қазір дәрігерлер көрсететін болады. Бізде пайдалы кеңес айдары. Шолпан Бауыржан қызы, әдетте ересек адамдарға мынадай жаттығу түрлерін жаса десек, біз қайталаймыз. Керек болғаннан кейін өзімізге әрине жасаймыз. Бірақ балаларды отырғызып қойып, көзіңе жаттығу жаса деу қиынырақ. Қалай қызықтыруға болады? Әрине, ең бірінші баланы қызықтыру, ол біз өздерінің ойыншықтары арқылы және оны түрлі түсті қанық, яғни бір түспен ғана. Қызыл түсті алатын болсақ, міндетті түрде барлығы қызыл болу керек. Жасыл түс немесе осындай бір тондағы түстерді алу арқылы балаға жаттығу жасату керек біз. Одан кейін міндетті түрде балаңыз егер отыратын болса, сіздің де отырғаныңыз жөн болады. Сіздің қоятын заттарымыз деңгейлес болу керек. Деңгейі бірдей болу керек. Сол үшін балалардың арасында қазір білеміз, барлығымыз балаларды ұялы телефоннан тыйып тастауға, оларға стрессті ситуация жасай алмаймыз, балалардың қазір психологиясы басқа. Сол үшін біз балаларға кеңесте айтпаймыз, оларға көп жағдайда қызықтыру, ойын түрінде. Сол үшін сіз егер де баланың ойыншығын алатын болсаңыз, егер де 3 жастан жоғарғы жастағы бала, яғни түсті ажыратын болса, міндетті түрде сіз баладан сұрау керексіз. Мынау қандай түс? Балаңыз айтады, егер білсе қызыл түс, егер білмесе сіз балаға түсіндіріп айтасыз, бұл қызыл, бұл алма түстес, алма деген сияқты, мынау жасыл түс деген сияқты. Содан кейін міндетті түрде балаларға көрсеткен кезде ең бірінші қарапайым ғана көрсету керекпіз. Бала отырған кезде жоғарыға, балаға айтамыз, қызыл түстің бағытымен көзінді қозғалды. Яғни мына бір беттен көрсетсек, оны сол жаққа келеміз, баланың көз қимылын бақылап отыру керекпіз. Одан кейінгі кезеңде ең кең таралған ол сегіздік, яғни біз 8 деген санды қолымыздағы доппен көрсету арқылы баланың көз қимылын
Біз барлық кезде бір-бірімен байланысатын сызықтар арқылы жүретінді көрсетуіміз керек. Одан кейін балаларға мынандай да бар. Ей, балаға айтамыз, наған қара көзіне, оңға, солға, жоғары, төмен. Одан кейін баланың екі маңдай ортасын алып келеміз. Солар арқылы біз баладағы... Жақын алыс қылып қозғалтамыз, е, фигуралы. Одан кейінгі кезінде кей балалардың өзінің ұнайтын ойыншықтары болады. Жануар болуы мүмкін, немесе оның қуыршағы болуы мүмкін. Сол қуыршақтар арқылы баланың көзін тынықтыруға болады. Түсінікті. Кез келген жағдайда баланың отырған немесе тұрған деңгейінде көрсетуіміз керек. Әрине, міндетті түрде. Ал біз теледидарды қалай қарауымыз керек? Жоғары тұру керек па, төмен тұру керек па? Диванда отырған кезде қандай деңгейде болу керек? Негізінен бірінші теледидарды айтатын болсақ, жаңа айттық қой. Әрине, өте үлкен диагоналда болу керек. Одан кейінгі кезеңде теледидардың ара қашықтығы бізде 300 сантиметр болу керек. Одан кейінгі кезеңде, яғни теледидардың біздің мойнымызға жүктеме түспейтіндей, яғни біздің... Не төмен, не жоғары болмау керек, yeah. Көзденгейінде болу керек. Ал қазіргі таңда білесіздер, ең көп қолданылатын, мысалға, компьютерлер болған кезде, яғни монитор міндетті түрде біздің бас деңгейімізден төмен орналасу керек. Егер де сіздің бас деңгейіңізден жоғары болатын болса, сіз отырған күйде, сіз шалқая отырып көресіз. Ол тек қана көзге жүктеме емес, ол біздегі мына мойын омыртқаларына да жүктеме түсіреді. Осы жерде отырған операторларды байқайтын болсақ, әрине, ол кезде біз міндетті түрде отыратын орындығымызды сайма-сай алуымыз керек. Орындық деңгейі дұрысталып тұратын, яғни жоғары, сіздерде бас шалқаймау керек. Бас шалқайғанда... Жігіттердің барлығы негізі былай қарайды, иә? Солай қарайды. Ол кісілердің бірінші көзінен бұрын олардың мойын бұлшық еттері ауырады. Үйлеріне барған кезде бастың ауруы. Яғни басымызды бұрған кезде білесің, мойыннан өтетін қан тамырлардың өзінің спазмы, тарылуы пайда болады. Одан кейін миға оттегі дұрыс келмеу салдарынан бас айналу кейбір жағдайда, егер ұзақ осындай болса да, жүрек айну қысуға дейін әкелуі мүмкін. Қанат Әбдіғалиұлы, қазір экранға қарап, бізге пайдалы жаттығу түрлерін айтсаңыз, мен қайталап отырсам, көзге арналған, оңға, солға білмеймін, сіздің бір тәжірибеңізде үнемі қолданатын. Ең бірінші, көзге арналған жаттығулар, әрине, ол көздің бұлшық еттеріне, яғни көрін қан тамырларының қан айналымын жақсарту үшін жасалады. Ең бірінші, оңай жасалатын, оған ештеңе қажет етпейтін, офисте, басқа орындарда, ең бірінші, көзді жыпылықтату. Яғни, көзді ашып жұмамыз, иә? Оның жиілігі қандай болу керек? Тез-тез ба? Жиілігі, иә, тез-тез. Көзді ашып жұмамыз. Иә, көзін бұлдырап отыр, иә? Одан кейін? Одан кейін көзді жұмып, 2 секунд, кәсін көзді жұмып, одан кейін ашамыз. Көзді жұмып, ашу қажет. Сол кезде көздің бұлшық еттері жұмыс істейді. Одан кейін, тағы бұлшық, көзді солдан оңға қарай айналдыру қажет. Солдан оңға қарай. Осы жасағаннан кейін, одан кейін оң жақтан солға қарай. Көзіміз қылайланып жатқан жоқ па? Эфирде. Одан кейін тағы... Мүлде қозғалтпайды екеміз ғой біздің көзімізді, иә? Күнделікті өмірде, иә? Одан кейін жақын тұрған нүктеге қарау керек. Міне, жақын тұрған. Жақын тұрған нүктеге. Одан кейін алыс нүктеге қараған дұрыс. Анау жердегі камера. Жақын нүктеге, алыс нүктеге. Одан кейін тағы бір жаңдегі жасалатын жаттығу, ол саусағымызды алдына қойып, соған саусағымызға мұрынға дейін жақындатамыз. Саусаққа қарап. Саусаққа қарап тұрамыз, иә? Иә. Артқа қарай. Одан кейін алға қарай. Бірнеше рет қайталаған дұрыс. Бас айналып жатыр, неге? Ол қан тамырларыңыз жұмыс істеп жатыр. Маған кислород барып жатыр, иә? Демек, миыма. Жақсы. Рахмет сіздерге. Бүгін енді көзге қатысты біраз дүниелерді естідік, білдік. Линзаны тағудың да ережесін ұмытпаймыз. Моншаға түскенде, суға түскенде шешіп қоямыз. Әйтпесе көрдіңіздер, микроб, вирустар жығуы мүмкін. Ковидтан да ара қашықтық сақтап жүреміз. Өйткені вирус көз арқылы да таралуы мүмкін, деді дәрігерлер. Оны ұмытпаймыз. Балаларға арналған жаттығуларымызды үнемі қайталап, естеріне салып, бірге отбасылық атмосфераны
көңіл күйді көтеруге болатын көрсетті. Соңғы кеңесіңіз қысқа, көз көру, жақсы көру үшін не істеуіміз керек? Жақсы көру үшін әрине күніге пайдалы дәрумендерді қолдану керек. Қандай атаңызшы? Ең бірінші қазір сарымсақ, сәбізді пайдалану керек. Одан кейін қазіргі укроп тамақтарда, одан кейін жеміс-жидектерді өте көп пайдаланған дұрыс. Күнделікті пайдаланған. Шолпан Бауыржанғыз, сіз не дейсіз? Міндетті түрде қазір қыс мезгілі болғанда көп ата-аналар үйде отырып қалуы мүмкін. Біздің Астананың суығы егер минус 15-ке дейін болса, сіз міндетті түрде баланы сыртқа шығарып демалдыруға болады. Минус 15-ден жоғары жағдайда үйде отыруға болады. Сол үшін таза ауамен демалу керек. Түсінікті, және жыл 12 ай күннен қорғайтын осындай көзәйнекті тағуды ұмытпаңыз. Эфирде кездескенше аман болыңыздар. Теледәрігер сіздің жеке дәрігеріңіз. Сау болыңыз.